Şarık. Bugün sizbenende suhbat kırayık. Özünüz tanısıp getiniz. Ya, Bismillahirrahmanirrahim. Asağım kır, erekşe merimde Allah'ın adımen bastayın. Özüm Tumurzayıp Nurbol. Kızılorda oblısından bulam, Okşata ordasından. Altın apanın jetelen üşüsü mün. Altın Gül apanın. Sol, bu ende. Ата жолына. Өзі бір не о? Жанағы бір көрген түстей болды ғой бұл өзі. Бұл баста мән бермегенбіз, еш нәрсені аңғармағанбыз. Естейміз, аққу сұңқар секта дегенде естейміз. Бұлайша ол ата жолы деген не амақ. Бір күні осы Алланың несімен сол YouTube-ты ашып қалмайын ба? Ашып қалсам тоқ берген ағамыздың несі тұр да видеосы. Сол өткізіп бір өтіп кетті. Қарап отырып сосын көрейінші осы не видео екен деп шапан киіп алған, не алған. Содан көремін ғой. Содан видео тақия мен мәсі туралы. Бірінші көргенім сол тақия мәсі. Содан бошым жүрегімнен бір орын тапты ғой сол бір 30 минуттық видеодан. Бір өзімнің адамда болады ғой бір жоғалтып алған нәрсеңді бір жерге қойдың да табамай жүрсің. Бір табамай жүретін сол нәрсені тапқандай болдым да кәдімгідей. Бәрекелді. Екінші видеоны көрдім, үшінші видеоны көрдім. Сонымен не керек 3 күн Топберген ағамыздың видеосын бірінен соң бірі шығып өзі шыға береді ғой бүйтіп бір көргеннен кейін. Соны көп 3 күн көрдім. Үшінші күні уже шыдамадым. Ағаның астында анау соңғы жағында нөмірі шығып соны жазып алдым да звондадым ғой ағама. Қай жылдары? Кеше 2020-ның көктем болмайды, февральдың кезі. Февральдың кезі. Карантин басталмай тұр. Артынша карантин басталып кетті. Соны звондадым, бұл кісі өзі әр облыстың орданың нелерін жіберді. Қызылорданың облысында өзі екі орда бар екен. Сүлейменишаның ордасы мен Оқшата ордасы. Сонымен сол уже сол нөмірді алып алдым да енді ызбандауға бір жүрексіндім, бірақ өзім сол неден уже тақия мен мәсіні киіп алдым. Ізденісте. Иә, бірден уже тақия мәсі ұзынды кидім сол видеоға өзім. Бірақ алдында енді жұмаға барамыз, мешітке барып жұма сайын барып бір намазға жығылғым келеді. Сүрелер жаттай алмаймын, оқимын қонбайды. Сосын уағыздардан дәл ағанікіндей не ала алмадым. Ол қанша уағыздар тыңдап жатып қой мешіттің молдалардан, нелер, имамдар. Ағадан тыңдағандай не уағыз ала алмадым да жүрегіме. Содан ордаға бардым. Алтын апаның ордасына, Алтын Күл апаның ордасына барып. Барып Құранға қол қойдым. Сол сұхбаттасты, қағиданы түсіндірді, киім, сол я киім мәсі тақия киіп алыпсың уже деп бірден молодец деп енді тастама деп барынша ақылын айтып не алып үйге бардым. Үйге барып қазақша сүрелер жаттадым. Не керек, бас аяғы 2 күнде 5 уақыт намазға жығып кеттім. 2 күнде қонды ғой бәрі намаздың нелері. 5 уақытқа біреулер таң намаздан бастаса іштей ақыл айтқыштар да көп қой енді. Таң намаздан бірінші баста, сосын барып 5 уақытқа білмеймін, бірден бір күнде бірден таң намазында тұрдым. Сол күннен 5 уақыт намаз, дәретсіз жер баспа деген ағаның айтқан. Содан түпә-түпә шүкір Аллаға, осы қазір тахажудымыз бар, нәпіліміз бар, оразамыз бар, әйтеуір сол ағадан не қағидан естідік, соны істеп келе жатырмын ғой, әйтеуір шүкір. Хикметін де көріп жатырмын. Қандай хикметтер? Хикметтері бұл мынау тырнақтың арасынан ірім болып ақты ғой менде. Саусақтың тырнақтың арасынан аяғымнан тесіліп тобықтан кәдімгі қандарын ағып мына мәсін. Қай уақыт неше арасында? Мен 4 айдан кейін басталды менікі. Сол 4 айға дейін дәрет. Мен білмеймін, бір түннің ортасында уже дәретім бұзылғанын сеземін. Тұрып дәрет алып ерінбей қайтып жатып сондай не. Сол тахажуд өзі түнімен сол Құран кітап оқимын, Қазақстан халифа Алтай атамыздың халифасын сол Құран кітапты оқимын. Содан сондай хикметтер басталды. Мынау бірінші кезде түсінген жоқпын оны.
аура тырнағымның арасы жаңағындай, бұл не бір тікенгірді ма деп ойлаймын, еш нәрсе жоқ. Аура мына осы саусағымнан не алып арасынан. Содан кейін барып есіме түсіп атып, осындай не алады екен. Аяғымнан сондай болды, толықтан осы сол аяғым, осы сол жақтан менен сондай болды. Сол аяғым мен сол қолымнан. Бұл аяғымды қолымдағы кет, аяғымдағы біраз жүрді. Көп кәдімгідей тілініп, кәдімгі тоқтамай ауыртып, соны сөйтіп-сөйтіп барып жазылды ғой өзі сол сасық қандарын ақты, соны тоқтады. Содан киім жүрдіп, одан кейін өзі иісті сезе бастадым. Өзімнен өзім жеркене бастадым. Адамдағы иіс алдында аға айтқан кезде естиміз, бірақ енді білмейміз ғой енді өзім. Өзі соған дәрежеге жеттім. Өзімнен өзім жеркенетін дәрежеге жеттім. Өзім кәдімгідей иіс, өзімнің иісім душқа түсіп шыға. Бір сағат, екі сағаттан кейін қайтып бір жаман жағымсыз иіс. Киіне бердім ғой қалымды. Үш қабатқа бардым. Терлеп жүрдіңіз ғой? Иә, терлеймін. Алдында екі қабатпен жүремін. Ішінде бір ұзын жен, оның сыртынан ұзын көйлек жаңағы киіп жүремін. Енді шапанды үйде өгі бірінші не алған кезде шапан киген жоқ, мен намазда ғана киемін да, былайша не алып. Үйдегілер бірінші жаңа қарсылық семьядан дейді ғой. Семьядан болды қарсылық, шын не керек. Келіншегім бірінші басталды, жұбайым. Содан былайша енді үйде өзім әке шешем әруақ дегенге сенетін кісілер өздері бір жерге шығып барады, батаңды беріп, папа десең жаңа әруақ қолдасын деп батасын беріп, сөйтіп шешем де сондай. Бірақ не алып, мам, шешем түсінет, бірақ жаңағы жұрттардың сөзі бар, секта деген сөз, осы сектаға кіріп кет. Айтады ғой енді осындай зираттарға барады, не ағып жүр балам деп. Сосын жаңағы азғырушы ғой, ойбай ол секта, ол жаңағы аталы жол деген секта ол деген сонымен шамалы қарсылықтар болып жатыр. Енді тфа-тфа, оны да жаймен жеңіп келе жатырмын енді. Әйтеуір барынша мен де жалықпаймын, түсіндіремін. Әйтеуір келіншегімде намазға жығылған жоқ, әйтеуір бірақ ұзын жең киіп жаңағы орамалды енді тағады, бірақ мойын жаппайтын. Соны енді мойынын жауып жатыр жаймен деп, әлі мәсі кимей жатыр енді. Сөйтіп енді бірден болмаса да енді әйтеуір аллада дұғадамыз енді. Сөйтіп кеттім, бірақ қарсылық әлі болып жатыр. Сонда да кейде шыш-пыш аяқ астынан бүлінеді жаңағы не алады. Ол да бір сынақ қой Алла тағаланың. Сол сондай хикметтер. Осынау төбеден жаңағы баяғыда анау кішкентай балдардың еңбегінде андай бір қайызғақ пайда болатын еді ғой, бір қалың болып сондай пайда болды. Мына басынан тақияны шешіп, мен жатарда да осы тақия басынан түспейді, ұйықтасам да тұрсам да мәсіні күніне сол бір ақ рет шешемін. Сол бір ғұсыл алған кезде содан кейін шешілмейді, сыртынан масек тартып тақияда сол ұйықтағанда да шешпеймін. Сол ата жолының бұл жәймен хикметтерін бәрі өзі көрсетіп жатыр, аяндар көріп жатыр жәймен. Әйтеуір бәрі жақсылықтан болып жатыр. Осы қамшыға бірінші киіп жатырмын, осы енді Алланың қалауымен. Әйтеуір өзі айтады ғой, мал жаныңмен күреспей еш нәрсе болмайды деп. Сол әйтеуір бірінші очередь сол мал жанымызбен күресіп жатырып барымызша әйтеуір тақуалығымызды күшейтіп, сол әйтеуір халқымыз осы тездетіп түсінсе екен деймін. Осында осы аталы жолдың дұрыс жол екенін осы тезірек түсінсе уже халыққа да бәрімізге де жақсы болар еді деймін да. Енді адасып жүргендер көп қой, өзімнің жолдастарым, өзімнің қасымда жүрген жолдастарымның өзі күледі, осы қойшы деп жаңағы олар мешітті айта береді да, мешітте адас, сен зираттаған уже серік қосқансың, серік қосқансың деп. Мен айтамын, е олай емес, сендер түсінсеңдерші, ол өзі жеті атаң жаңағы жалғанбай, сен еш нәрсе болмайды. Мен көріп жатсың ғой, мен жаман болып жатырмын ба мысалы. Тіпа-тіпа шүкір, қайта мен бұрынғы адасып жүргенімнен қазір бір жылдан асты, бір жарым жылдай болып қалды. Шүкір Алла тағала несібемді де беріп жатыр. Өзі аяқ астынан ол ойламаған жерден береді да, бір жұмыс шығып қалады, не ағып қалады. Әйтеуір бұрын жаңағындай енді осы неге ішіне керек, былайша өзім ішімдік ішкен емеспін, бірақ жаңағы темекіні тарттық та, түтін темекі шегіп осы ата жолына келемін деген, соның бәрін сол қойдық, не алдық қой.
Сонсо болмайтын нәрсеге күнделік со 5 теңге кетеді деп тұрады, мысалы, темекіге зияны, я пайдасы жоқ, әшін нәрсеге соған 5 теңгені әтеуір соған қабасын әтеуір. Не, соған қадыр ол қалтаңда қалып отыр, одан соны садақа қып беріп отыр, мысалға деймін да, шүкір кезінде жұмсадық қой темекке болмайды, қазір енді садақа. Сол әтеуір Алланың разылығы үшін осы балашағын. Сол енді осы әтеуір жастарымыз, болашағымыз жастар болса, осы жастарымызды әтеуір семьямызды әтеуір жөндеп, осы жолдың дұрыс екенін, әруақтардың бар екенін бәрін әтеуір халқымыз осы сынақтында біреулер түсінеді, біреулер түсінбей жатыр, осы келіп жатқан індетті де ол Алладан екен, біреулер түсініп жатыр, біреулер адам қолдан жасап жатыр дейді. Ол жаңа айтады ғой, айтады құдайсыз құрайсынбайды. Ол бәрі Алладан да. Соны түсінбейді, көпсі түсінбейді, мен байқаймын ғой, сұрастырам жаңа не аламын, бәрі бұны адам істеп жатыр, қолдан істеп жатыр дейді да, бірақ Алладан екенін білмейді да. Ол адам себеп қылып Алладан болып жатыр да ол нәрсе. Соны айтсам жаңағындай не бір немен қарайды да, жаңағы бір жаңа бір аспаннан түскендей. иә бір аспаннан кеше ғана андай болып жүр едің, қаяқтан сен уже не алдың ғой, не болып кеттің, жаңағындай молда болып кеттің ба деген сияқты айтатындар да бар жаңағы. Сол бұл өзі алла тағаланың хикметтері. Жақсы өте жақсы. Нұрбол ғой? Иә, нұрбол міне жас болсаң да осы жолға түсіп түсініп енді уақыт керек, әркім әр қалай. Біреу қиналып түседі, мысалы сен өз ойламаған жерден бір қызығушылығыңмен, бірақ та жүректе бір ізденіс болды ма, оның алдында ізденіс болды ма? Сол жаңа айтып отырмын, ізденіс кейінде сол күнде өзімде бес уақыт намазға жығылсам екен деп сондай ойым сол. Бірақ сүрелерді жаттаймын, жаңағы қонбайды, сосын былайша жұмадан қалмайтын тұғым, жұмадан қалмаймын жаңағы. Сол айтып отырмын ғой, осы ағаның видеосын көрдім, уже жаңағы іздегенім таптым, бірден қонды маған ше, уже киім мәсі тақия айтып жатқан кезде мен уже кәдімгідей осы уже жүрегіме бірден қабылдап айтып отырмын ғой, бірден мәсін алып мәсі киіп алдым, тақия киіп алдым, уже жаңағы футболка қысқа жең деген қалды ғой. сол мешітке солай барып жүрдіңіз бе қысқа жеңмен? Жоқ, мешітке өйтіп бармайтын тұғым, ұзын жеңмен барамын, не ұзын киім, бірақ мәсі кимейміз ғой, тақия киіп барамын. Бірақ енді шашымыз прическа қоятынбыз, шашты қазір енді осы жолға түскелі бірден шашты сыпырып тастадық қой, соны тақияны кидік, шашты сыпырдық. Сонымен сол өзі сол соңғы рет осы жолға түсіп жұмаға бардым соңғы рет. Сол осы карантин енді күшейіп жатқан кезі жұмаға барып келдім, жұмадан шығып мешіттен шығып үй жаққа келе жатқанда басым қысты жаман ауырып, сөйтіп келіп неге уже ұйықтап шамалы бір 10 минут па 15 минут көзім білініп кеткен екен. Сол жаңа барған мешітім екен деймін, ішінде ешкім жоқ. Сол ішінде отырсам мешіттің мынандай бұрышынан, дәл осындай бұрыштан, осындай тесіктен бір нелер шығып жатыр. Шапан киіп алған баяғы бір сығандар болатын еді ғой, бір көше аралап жүретін бір сығандар болатын еді, жаңағындай тәжік сияқтылар. Сол тәжіктер сияқты, бірақ сақал қойғанда сақалын үш жерден өріп алған, осылай үш жаққа қаратып өріп алған. Түрлері енді келіспей қалған, сондай кісілер жаңағы маған бір кедергі жасағысы келіп не алып. Сосын ойладым, алдында аға айтып еді ғой мешіт таза емес деп ше. Содан кейін ойладым, осы маған уже түсіп көрсетіп тұр аямнан, мешіт таза емес уже. Мен уже мына тақуалықты уже ұстағаннан кейін уже маған уже көрсетіп тұр мешіттің таза. Содан кейін қазір енді мешітке барып өтіп бара жатсақ, садақамызды тастағанмен жұмаға бармаймын, жұманы үйде оқимын, азанын өз бес уақыт үйімде азанымды шақырамын үйім. Сосын болмаса жаңағы ордамыз ғой, алтын апаның ордасына барып намазымызды оқимыз. Сол ордамыз, сол мешітіміз орда болып жатыр, шүкір аллаға. Сол жақсы. Ал енді міне осы жолға келгесін жорар жолдастар, енді бірінші жаңа айтыпсың шаңырағың, сосын жолдасың, туған туыстарың, енді расында да былай қарасаң жаманға өзгеріп жатқан жоқсың ғой. Иә, жақсыға өзгеріп жатсың, сонда да күмәнмен қарайды ғой.
Сіздің мысалы, нағыз қазір киінген киіміңіз, сөйлеген сөйлегеніңіз көзің жанып тұр оттай. Осы қазағым енді бұны түсінбей үлкен кісі кетіп атыр ғой. Айтып атсаң, жаңағыдай киім қағидасын айтсаң, шылымы, темекесі бар аузында, шөлмегі бар деген сияқты. Мынау жасты осы жолды енді түсініп келіп, жолдастарыңа енді уақыт келеді оған, асықпау керек. Бір айтып, ертең өзі, мынау сіз айтып атсыз ғой, жолым ашылып, істерім береке, ол шындық, мен 2.5 жыл осы жолдамын ғой. Нәпіл намазымды оқып, жаңадай беріліп, бәрін істедім. Енді қазір қарасам, кішкене жалқаулық пайда болды да, түнгі тұра алмай қаламын. Аға айтады ғой, сендер міне басында бәрін істейсіңдер, сосын келіп жақсы болған кезде тоқтай қаласыңдар. Әй, сосын істеймін. Содан кейін деп. Енді мен сізге ертеңгі неде қалай бастадыңыз, солай жалғастыр деп енді өзімнің өткенімді айтып отырмын да, қазір мен өзімді күрес болып отыр да сондай. Енді жұмыстарды көбейіп кеттік кішкене. Жаңа мектептің жұмысы бар, тағы да түсірілім бар деген сияқты. Бірақ та ең бастысы осы Алла жолын алға қою. Мысалы, біз Құранға тұрамыз, Құран хатым шығарамыз, тағы да жұмыстар көп қой. Соның бәрінде енді мынау ата жолы, бұл да бізге сынақ екен. Енді жарыңыз болса, ол да қарсылық, ол дұрыс, ол солай болу керек. Онсыз біз Алланың алдына бәрі дайым болса, оп-оңай бара қоямыз ғой. Енді жаңа мешітте де айтып атсыз, оның да бір өткен, оны көру керек, сынақты да ондай болмай, біз түсінбейміз ғой. Сонда мынау алған қадамың құтты болсын, мықты болсын. Ең алғашқы бас киім тапсырыс бердіңіз ғой. Сондай бір ер азаматтар сондай бір ата жолына келсе мен қуанамын да. Сондай дауысыңызға тәнті болып, ой, мынау бәрекелді, осындай кісі. Сол басқасын қойып сіздікін істедім. Алдында тәбір тапсырыс берген, ол кісі кейін алмай нетпеді. Сіз жаңадай жалынып қайта-қайта хабарласасыз, қолда тимей кеткен кез болды. Сондықтан мынау ізденісте адам, мен ойлаймын, әркімнің өзінің бір бұл өмірдегі мынау қыз көбісі неге осы қазіргі уақытты осы ата жолындағы мынау сіз сияқты айырбастағысы келмейді. Жеңіл ғой ол. Ол жеңіл, сосын әбіліс тұр ғой бұйырды. Әбіліс жаңа айтып өзі Құранда да айтқан ғой, алдыңнан, артыңнан, оң жағынан, сол жағынан деп. Бәріміз де енді мысалы айтады ғой, мысалы кенішегім өзі айтады, тастасай нені ау дейді да, кәдімгі андай киін дейді маған айтады. Кәдімгі мен айтамын, ол мәсін таста дейді, үйде ки, бір жерге баратын болсаң шеш дейді. Сізбен ұялама жүру. Иә, айтады, тойға баратын болсаң, мен айтамын, ұялатын болсаң мен қала берейін, сен бара бер. Қалып сөйтіп қалып қойып жатырмын ғой, мен шешпеймін дедім, сен осы неғысаң да, мен енді осы киген. Менімен тұратын болсаң, осы мен саған ұрсып жатқан жоқпын, мен саған кет деп жатқан жоқпын. Әйтеуір шүкір ғой, қайта қуанбайсың ба? Бұрынғы менің асығындап жүрген жолымнан гөрі осы жоқ, сен мешітті теңестіре біледі. Мешіттегі молдалар сияқты жүрсейші, оларда шалбары киіп жүр, мәрсе кимейді ғой, анау бір намазханда айтады, сол сияқты неге болмайсың дейді. Мен ондай сияқты бола алмаймын деймін. Чапан шешіп тастайды олар деп. Иә, олар болатын болсам баяғыда болып кететін едім ғой деймін ғой мен. Болатын болсам сондай сияқты намаз маған қонған жоқ. Мен осы ата жолына әр уақыттары жетелеп әкеп тұр. Мен енді осы әр уақыттардың жолында мен енді осы басымды тіктім дедім да, осылайынан айттым, басымды тіктім мен осы жолға. Әйтеуір шүкір ғой, әйтеуір тіл көзден аман болсақ осы жолға енді өзімді құрбан қылдым дедім. Енді мен ол енді ешкімнің сөзіне не алмаймын, осы кеткен дедім. Оны енді Алла енді өмір берсе бәрі, әйтеуір бірінші Алла ғой, Алла өмір берсе бәрі бола береді. Иә, сол қажырлық керек. енді аға айтады ғой, менің көргенімді көрмейсіздер, жаңадай нетпейсіздер. Ол кісі қандай қиыншылық көрді, сол біздің де басымыздан өту керек екен. Ол кісі бізге тәжірибе ғой, былай қарасаң дайын тәжірибе ғой. Енді бұрын ишандар болды ғой, ауылдарда ишандар көп болды. Мысалы Қызылорда облысының өзінде ишандар, сол бір ишанның, бір ауылда ишан кісі болса, соның шапағаты, нұры Алла тағаланы төккен.
сол көрші көлем сол ауыл келесі ауылға да берекесі түсіп тұрады екен да сол ишанның бір ишанның дұғасының тілегі ол енді қара ол ишандар қарахан басына тілемеген ғой халқына жұртына аманшылығын тілеп отырған біздің аға да сол сондай ғой сол ағаның жалғыз ағаның шапағат нұры бізге түсіп тұрған соның несімен біз осы қуат алып отырып сол кісіден жалғыз біз көбеюіміз керек сол кісі сияқты болып 10 болуымыз керек 15 болуымыз керек сол кезде барып біздің қазағымыз шамалы дұрыс салады біз қазір бізде жалғыз аға ғой былай шындап келсек біз жалғыз ағадан аламыз уағызын сол ағадан тыңдап жатырып әйтеуір қалғанымыз жетеленуші ағадай бола алмай жатырмық та жете алмай жатырмық біреулер айтады осы ата жолында 10 жыл болдым 15 жыл болдым кешегі енді ордада да шамалы не болып жатыр ғой енді мен айтамын ғой киімдеріңіз дұрыс ұстаңыздар біздің ордада енді еркек шамалы жоқ та әйел кісілер шамалы киім жағы да шамалы не алмайды сосын мен енді осы не айтамын ғой енді орамалдарын мойындарыңызды жапып салыңыздаршы шамалы мәсеге еңіздер көріп жатсыз ғой 10 жыл болды 15 жыл болды дейсіз осы ата жолында жүргендеріңізге енді шамалы түсінетін уақыттарыңыз болды ғой сынақ келіп жатыр ғой деп соны жаңағындай ренжіп ордаға келмей қалып жатқандар да бар жаңағы әйел кісілер ғой енді сол енді оны өзі кейін түсінер деймін да енді алла тағала бәрібір ол қағида бәрімізге бірдей ғой бәрімізге бірдей ол кісілер артқа тартады ғой иә олар ауылдан ашылғанбыз дейді да сондай айтады да біз ауылдан ашылғанбыз неағанбыз деген сияқты енді ол енді менің айту міндетім деймін дұрыс менің айту міндетім осы ордада осы алтын апа маған сеніп отыр деймін да алтынкүл апа маған сеніп отыр осы ордада еркек болып шамалы қамшыгер қамшы ұстап осы орданы көтеру керек деп неғып отырғаннан кейін мен енді менің тақуалығыма сіздердікі мен неге шыраққа қатысқысы келеді жаңағындай қалай болса солай келіп неғылып соған бата алғысы келеді сол айтамын ғой бір рет айттым екі рет айттым үш рет айттым енді ұяты бар адам шамалы болса да түсіну керек деп ойлаймын енді мен ол біреуден қорқып емес өзі үшін өзінің ұрпағы үшін ғой не нәрсе болса да өзі үшін сол жаңағындай ренжиді да кеше ғана келіп алып сен жап жас болып алып маған айтады кеше ғана келдім ғой дейді да көрерміз қашанға дейін баратынын сондай да әңгіме айтып кетті маған көрерміз ертең піш болып желің шығып қалмасын осы ата жолында деп айтып кеткендер де ол айтып жатырмын ғой алла оның бәрін көрсетеді мен еш нәрсе айтпаймын сіздерге мен бірақ осы қағиданы ұстаныңыздар мен сіздерге жаманға бір итермелеп жатқан жоқпын сіздерге мен айтамын да иә алла қысқа киініп шаштарыңды бұйралап жаңағындай кел десе соны тез орындай бересіз иә тырнақтарыңды өсіріп боянып келіңіздер ана иә әдей намысына тиетін деп айттың ғой анау мини юбка киіп ішінен іш киім кимей кел десем соны істеп келетін шығарсыздар сендер деп ше әдейі айттым да сонда да жаңағы менімен ұрысып неғып жатыр ғой жаңағындай вообще сол ғой енді енді осы жерде айтып кетейін бізде бір апай атын айтпай ақ қояйын осында келді аға сөз берді алладан сұрап балаңа жаңағыдай сіз тақуалықты орындасаңыз жақсы болып кетеді деген сияқты айтылды сосын ол 19 жылдары енді жуырда маған хабарласып жатыр ана жұмада солай жігіттер іздеп жатыр да құрбанын шалуға мен жағдайым солай қиын анау мынау енді былай қарасам былай келеді де шала киінеді жаңа сіз айтпақшы міне баладан сынақ болып жатыр ол неге оған сынақ беріп жатыр ол алла тағала оның аруағы соны талап етіп тұр ғой бізге сынақты өз аруақтарымыз береді ғой міне жаңа сіз айтып жатырсыз ғой енді ол кісілер үлкен кісілер енді құлақтары осы қарап отырса тыңдаса ақылға келсе екен өйткені олар жай келген жоқ оларды аруақтар алып келді енді сіз айтып отырсаңыз сізге айтқызып отыр әйтпесе сіз өзіңізбен өзіңіз отыра берер едіңіз бірақ та біз мында жүргесін өзімізді түзегеннен кейін барып басқаларға айту парыз орындау ары қарай әркім өзіне сондықтан әрине осы жолды түсінбеген бауырларымызға туыстарымызға айтып жатырмыз ау бірақ та ренжітіндер де бар қиналып жүрсе де жаңағыдай өзінің бұрынғы емшілеріне барып жатқан жағдайлар бар бірақ та одан жеңілдік жоқ барады келеді кеше маған хабарласты
Бір апай, осылай балам екі егізім ауырып қалды, температура көтеріп, не істеймін деп. Енді білгеніміз айтамыз ғой, зікірді қойыңыз, сорпа ішкізіңіз балаға, сосын қабаттап киіндіріңіз деп. Содан бүгін хабарласып атыр, жазып жерді, мен неге мәртебе тобына жібердім. Екеуі жақсы болып қалды дейді. Сонда керемет, енді бұл құдірет емес пе не деген сияқты. Сонда бала айтып атыр, дейді біреу, неге атаның дауысы әртүрлі болады деп. Сосын өзінше түсіндіріп атырмын деп. Міне, жаңағы ата, біздің ағамыздың зікірімен Алла Тағала шипа беріп атыр. Енді бұрын кезде біз емшіге барып қолымызды, қолдарын тигізіп, үшкіріп нетілтқан кезде ем алушы едік. Қазір міне қуат, мынау зікір арқылы ем жүріп атыр, қараңыз. Сосын зираттау арқылы. Енді сіз ата жолында бұрын ағыл болғанда болған жоқсыз сияқты. Сіз бердің сөйлесі. Осы айтып отырмын бір жарым жыл. Бұрын мен аталы жол дегенді естімеппін, бірақ аққусын қар дегендер бар. Көп айтылды. Секта. Жаңандай топ-топ боп, аптуыз боп, зираттайды екен дегенде естимін. Өзіміз былайша, мен өзім зираттап тұратын. Оқшатаға, Арстан бабаға, өзім былайынан ағам бар үйде. Енді мен осы ағаның видеосын тыңдағалы, өзі енді сынақ болған ғой біздің үйде, семьямызда. Ағам жастайынан инвалид болып қалған. 67 жылғы ағам бар, туған ағам сол. Өзі 4-ші класс оқып жүрген кезінде ауырған. Оны енді білмейді, кеше осы ағам видеосын көргеннен кейін бар, мен соның бәрін қорытып атырмын да, өзі ол бекерден бекер емес. Жаңа жүрекке салып атыр да, өзі сондай сынақтардан өтіп келіп барып, осы не сол ауырған, диагноз дұрыс қоймаған, ревматизм деп уколын салып, аяқ қолы тартылып қалған бірінші группа, уже 11-ші класты бітірмей уже инвалид болып қалған ғой ағам. Сол ағамды машинама салып алам, зираттау, Үкаш атаға барамыз, өзі сол былайынша ата жолына кемітіп, зираттап тұрамын. Жылына бір екі рет барып, суынан, құдықтан су ішіп, Арыстан бабаға барып, суынан алып, өзіме жақын Қызылордаға, жақын-жақын жердегілері, Маралы Ишан бабаға барам, Сүлеймен Ишан бабаға, қолымнан келгенше барып зираттап тұратын. Бірақ енді мынандай тақуалық киіммен емес еді ол кезде. Басымызда тақия жоқ. Дәрет бар әйтеуір. Дәрет бар. Бірақ жаңағындай мәсі жоқ аяғымызда, жаңағындай барып жаңағындай сан семенде барған күндеріміз болды, нәски жоқ аяғымызда. Мысалға ол өзі кейіннен барып уже осы видеоларды көріп барып түсініп атырмын ғой, қарап тұрсақ ішін өзіміз түкіреміз, өзіміз жаңағы біреудің түкіріп біреудің сүйіп аяғымызбен шаңын құртып балтырымызға шорт үйді киіп алып қаралықтың бәрін жабыстырып жабыстырып алып аурудың бәрін жабыстырып алып ем іздейміз. Ол қарап отырсаң ол уже ағамыз видеоларын көрген кезде уже бәрі көз алдыма не қылып жатыр ғой, өзімнің өткен өмірім, мен басқа біреуді айтпаймын, өзімнің өткен өмірім көз алдымнан бәрі өтіп жатыр да, айтып отырмын ғой, жаңағы жоғалтып жүрген нәрсемді тапқандай болып сөйтіп қуанып осы жолға келіп жатырмын. Бұл өзі жаңағы айтады ғой, асылы кетіп сынығы қалды дейді ғой, асылдары кетіп сол біздер енді сыныққа да жатпайтын шығармыз енді. Әйтеуір сол кісілердің жолын, әйтеуір біз болмасақ та біздің балдарымыз балдарымыздың балдары жөнделсе екен деген оймен кеше өзіміз әйтеуір осы қателескен күнімізді әйтеуір Алла кешірсе соған сол осы жолда аталы жолда еңбегімізді жасап осы халыққа көмегімізді беріп сол арманым енді басқа еш нәрседе емес, осы халқымыз қазағымыз түсінсе екен деймін. Қазақ адасып жүргендер көп. Енді мына ағаңыз ауырғанда жай емес қой, бір жүк болып тұр ғой. Сол жүкті сол кісіге аударған ғой мүмкін. Енді мынау сіз қазір қызметпен сол жүкті тазартып атқан жайыңыз бар. Сосын өзім папамда өзі қызметкер кісі болған папам. Мынау ол кезде Қызылордада үлкен күріш завод бар, өзі Қызылордада дереу күріш завод бар, 5000 адам жұмыс істеген. Сол күріш заводта зам директор болған қызметкер кісі, бір түнде ол кісі де он жақтан инсульт ұстайды да, пенсияға өзі жақындап қалған кезде ол кісі де отырып қалады. Біраз жыл отырып қалды енді, 10 жылдың көлемінде отырып қалып 2004-те қайтыс болды.
Сосын ағамның, папамның інісі, ағаларым біреуі отырып қалды, сондай парализовать етіп. Бір інісі жаңағындай жоғалып кетті. Жоғалып кетіп, несін мейтін тауып алдық, сондай. Сондайлар, соның бәрі өзім елестеймді бір қателік жаңағындай сондай болды ғой енді. Сәл осы әруақтардың қыспағы, не сондайға түсіп кеткен екен, өйткені жаңағы өзіміздің әулетте аталарымыз жаңағы не әйдік әуле кісі болған құтан атамыз. Біз сол Ұлытауда жатыр, зираты Ұлытауда өзі жаңағы. Сол апамыз бар Жезқазғанда, сондай қасиетті ұстаған кісі ғой енді, қамшыгер өзі апамыз, жаңағы қамшымен жүріп, қамшы адам қамшылап не алатын. Сол енді қайтыс болып кетті ол кісі де. Сол кезде келген кезде шешем айтып отырады да, келіп ұрсады екен. Енді совет үкіметінің кісілері ғой әкелеріміз, 100 грамда таты шамалы қызметкер ана. Енді сондаймен жүрген ғой енді, оны жасыратыны жоқ. Сол ұрсады екен. Ей, осы тұқымнан біреу ұстау керек еді. Осы тұқымнан біреу ұстау керек еді осы жолды деп жаңағындай не алып. Ұстам қойсаңдаршы, анау папымның папасы атамды айтады. Ол да не ап ұстамады. Енді хотя бы сендердің ұстасаңдаршы біреулерін, қойсаңдаршы не алады деп ұрсады екен жаңа апамыз. Ол апамыздың көріп келдігі сол. Біз Қызылордадан сол жаққа баратсақ, соны біліп отырады екен. Келеатыр, қазаныңа етті сала бер, осындай кісі келеатыр, тосқандарым ішінде бір екі бөтен кісі бар деп, кәдімгідей бөтен адам болса, соны айтып отырады екен жаңа кісі. Бұл кезде телефон жоқ, не жоқ, сотка жаңағындай түспен ба білмеймін ғой енді, сондай көрсетіп сол келе жатқанын біліп, Қызылордадан қонақтары келеатыр, жаңа келініне етін сала бер, сөйтіп сондай сол қыспақтар ма деп ойлаймын өзім ойлаймын сол қыспақтарды. Енді мынау сіз қазір қасиет ұстап жүрсіз ғой енді, соған дайындалып жатсыз. Сіз қазір мынау маңайыңыздағы 10 адамға сондай қуат бересіз, 10 туыстарыңызға. Енді мен өзім айтып кетейін, енді осы жүргеннен бері жаман болып жатқан жоқ туыстар. Біреуі ұялып жатыр, енді айтып жатырмын ғой, неткен осылай бір әңгіме неткен кезде. Біреу балалы болып жатыр, тағы да үйленіп жатыр деген сияқты. Сондай жақсылықтар болып жатыр. Өзімде міне үй салдым, жаңа мектеп, ескі үй мектебім ашып жатырмын. Ол да жай емес, мынау алла тағала береді, бірақ соны біз ұстап қалу біздің енді өз қолымызда. Сол сізге рахмет. Айтарыңыз бар ма халыққа тағы да? Айтарым халыққа жаңағы осы ертерек түсініп, ертерек осы ата жолына ертерек келгенін қалаймын. Сол енді әйтеуір өздері үшін болмаса да артынан қалған үрім бұтақтарына жол салып, осы жолдың дұрыс екенін түсіндіріп кетсе деген ой енді. Жақсы. Енді бірінші қамшыңыз енді емші ба болсын? Аяқтап қалдыңыз ба? Иә, енді бір 5 күнім қалды. Тағы да бір сұхбат алармыз енді, тағы да бір дайындалып, бір халық қазір тыңдайық, не айтады екен. Құдай қаласа. Жақсы, ары қарай жалғастырамыз. Рахмет сізге.